Әділет кеңес береді республикалық шарасы барысында алматылық 1500 тұрғын көкейінде жүрген сауалдарына жауап алды. Нұр Отан халықтық демократиялық партиясының қолдауымен әділет қызметкерлері ұйымдастырған шара биыл 3-ші рет өткізіліп отыр. Бүгін тұрғындар билік өкілдеріне некеге тұру немесе ажырасу, жылжымайтын мүлікті тіркеу төңірегінде сауалдар қойды. Бұл ретте әділет департаменті мамандары жылжымайтын мүлікті заңдастыру бірізденіп, азаматтарды әуре-сарсаңнан құтқарудың түрлі амалдары қарастырылып жатқанын жеткізді. Мысалы, мүлікті рәсімдеу мерзімі қысқарып, ақысы арзандатылған. Кейбір азаматтар өзінің жылжымайтын мүлкін тіркей алмай жүр. Сондай жолдарын білмей, өзінің сұрақтарын қойып, сол әділет кеңес береді акциясы арқылы өзінің біраз көкейтесті мәселелерін де шешті. Әділет береді акциясы жылдан жылға созыла берсе, халықтың жалпы құқықтық мәдиі бұдан да арта көтеріледі деп ойлаймыз.